6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Сәлем, досым, жүр, қыдырып қайтайық. Жоқ, бара алмаймын. Үшінші деңгейге әзер жеттім. Кіре беріңіз, есік ашық. Тапсырысым келген шығар десем. Сәлем. Жүр, қыдырайықшы. Ой, алдымен маған бір қалпақ таңдап алайық. Содан кейін барамыз. Айтқандай қалпақ алған соң, оған келетін аяқ киімде алуым керек қой. Бота, сәлем. Жүр, серуендеп қайтайық. Шамалы күте тұршы, болып қалдым. Қазір бір тексеріп жіберейін. Қап, енді барлығын басынан бастап жасайтын болдым ғой. Ыңғайлы шолақ шалбар сатып алмай, еш қайда шыға алмаймын. Ой, қалай 42-ші деңгейді аяқтаймын, солай серуенге шығамын. Мен жобамды аяқтауым қажет, шамалы ғана қалды. Мен ғой, жүр қыдырайық. Бота, саған не болған? Менің жобам. Қоянның үйінде жарық бар мекен? Кіре беріңіз, есік ашық. Достар, сәлем, не болып қалды? Бізде жарық сөніп қалды, ал сендеші? Менің ноутбугымның қуаты әлі таусылмады. Өзіме біраз нәрсе алғым келді. Тапсырыста беріп қойдым, келгендері де бар. Мәселен, мына аяқ киім, көйлек. Қуатының болғаны қандай жақсы. Енді 42-ші деңгейді де ойнай аламын. Жоқта, мен жобамды аяқтап алайын. Хей, қоя тұрыңдар. Менің тапсырыстарым бар ғой. Ой, компьютер алдында ұзақ отырып, қандай күйге түскенсіңдер? Жетер, жүріңдер серуендейміз. Жағдай қиын. Далада көбірек ойнап, бассейнге баруға кеңес беремін. Кеттік ендеше, нені күтіп тұрмыз? Қалай, уақыт көңілді өтті ме?
Ие, компьютер алдында көп отыра беріп, көзімнен айрылайын дедім ғой. Дұрыс отырмасаң, белің де ауырады екен. Сондықтан омыртқаны тік ұстап, монитордан 40-60 сантиметр алшақ отыру қажет. Компьютер мен смартфон виртуалды өмірге қызықтырып қояды. Бірақ шынай өмірде достарыңның барын ұмытпау керек. Компьютер қолданғанда әрбір 45 минут сайын көзді демалдырып, жаттығу жасап тұру керек. Осыны естен шығармаңдар.